атырауда 46 алты мектеп директоры тәртіптік жауапкершілікке тартылды оларға білім беру ұйымдарын ғаламтор желісімен қамтамасыз етуде заң бұзушылықтар жіберді деген айып тағылып отыр атап айтқанда отыз үш білім ордасында оқушыларды қауіпті контенттен қорғайтын арнайы шектеулер қойылмаған ал тоғыз мектеп интернат желісімен мүлдем қамтамасыз етілмеген болып шықты мүлдем интернетпен қамтамасыз етілмей яғни заңға сәйкес толықанды білім алуына кедергі келтіруді басшылық қалып, қала прокуратурасы ұсыну енгізді ұсынуға сәйкес қырық мы баланң құқықтары қорғалды мектеп директоры тәртіптік жауапкершілікке тартылды